Қайырлы күн достар, бүгін өте дәмді пицца жасайтын боламыз. Алдымен каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыздар. Мінекей өте жұмсақ, духовкада пісетін пицца. Сіздер де менің видеома қарап жасап көрсеңіздер болады. Мінекей алдымен бисмилла деп жылы суымызды құйып, және дрожжымызды салып, бір кішкене қасықпен дрожж саламыз толтырып. Және ұн салып 10 минутқа қойып қоямыз. 10 минуттан кейін дайын болған, мінекей дайын болған немізге дрожжымыздың бәрі еріп бітті. Енді соның үстіне тұз саламыз, май құямыз, ұнымызды саламыз. Жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Мінекей 3 ас қасықтай май құйдым мен. Сіздер де дәл солай жасап көрсеңіздер, өте дәмді болып шығады. Мінекей ұнымызды салып, жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Сіздер де мен видеома қарап жасап көріп, қалай болып шыққан комментарийге жазып кетіңіздер. Мен көптеген видео салатын боламын. Арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, күнде видео салғандарым сізге көрініп тұрады. Сол үшін менімен бірге болыңыздар. Мен көптеген видео салатын боламын. Мінекей жұмсақ қамыр болып шықты. 4 бөлшекке бөлемін. Менің тақтаймен жайдым. Сіздер өздеріңізге ыңғайлы қолмен жайсаңыздар да болады, табаға қойып. Жұмсақ қамыр өйткені маған тақтай ыңғайлы болған соң тақтайға жайдым. Мінекей майонез кетчугімізді араластырып, жақсылап жағып алып, үстіне колбаса саламыз, помидор саламыз, және бадырен саламыз. Үйде бар заттардан жасай беретін боламыз. Бетіне сыр қойып, сеуіп жүрсеңіздер, мінекей пицца дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Ас болсын, арнама жазылып кетуді